Сапарбек Ислам, 5 Б сынып оқушысы, Петропавл қаласы, Әбу Досмұхамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия-интернаты. Тау бір аңыз. Мұқағали Мақатаев. Тау бір аңыз, тау дастан, таусылмаған әу бастан, тоқтап қалған керуен бір-бірімен жалғасқан. Жетер жерге жеткенде, керуенші кеткенде, шығыс пен батысты жалғастырып шөккен бе? Бұлттай бұйда тағынып, көктен көрпе жамылып, таулар жатыр аңырап, сапарларын сағынып. Жетер жерге жеткенсін, мәңгілікке шөккенсін, оятпаңдар, байқаңдар, таулар тұрып кетпесін. Тау бір аңыз, тау дастан, таусылмаған әу бастан, ана жердің төсіне алып сәби жармасқан.